мен Сәлима. Мен 4 жастамын. Сәлеметсіздер ме, құрметті балалар және олардың ата-аналары. Сіздермен бірге «Үйдеміз, үйренеміз» бағдарламасы. Және мен Ләйля, және менің қызым Сәлима. Бүгін біз бағдарламамызда топпер жасауды үйренеміз. Топпер дегеніміз ол торттың үстіне қоятын әдемі жазба. Оның үстіне мысалы туған күн иесінің атын және жасын жазуға болады. Ал бастаймыз ба? Иә. Yeah. Ол үшін бізге не қажет? Түрлі-түсті картон, түтік шүйлер, қайшылар. Не? Скотч. Скотч, иә, екі жағы жабысатын скотч. Тағы да не керек бізге? Ыстық желен. Тағы да немен безендіреміз? Жылтырақпен. Жылтырақпен безендіреміз, дұрыс. Ал енді біз бастаймыз. Үшін бізге... Ана үшін бұл не? Бұл картон. Картон? Иә. Қайсын таңдаймыз? Хорошо? Гүлдер. Жиырма сантиметрдей қажет болады бізге картон. Ол сонда үлкен. Иә, бұл үлкен картон. Кімнің атын жазамыз топперге? Кім туған күні болсын? Туған күні болсын әкемнің. Әкеңнің? Иә. Yeah. Әкеңнің атын жазамыз ба? Иә. Yeah. Жарайды. Менің әкем атым Данияр. Әзір әріптерді осылай басып алайық, үлкенірек қылып. Иә. Yeah. Бұл қандай әріп? Қандай әріпке ұқсайды? А и Д. Иә, бұл Д әріпі, иә? Д. Ал енді бұл әріпімізді картонға. Картонға жабыстырамыз. Көмектесесің бе? Иә. Yeah. Ұста. Ал мен жабыстырамын, иә? Әзір келесі А әріпі, иә? Сен әріптерді танисың ба? Иә. Yeah. Туған күнді тойлағанда не болады туған күнде? Мен жақсы көремін. Торт, шоколад. Ал А әріпті мен жабыстырайын. Осында, осында. Ал екі жақтан жабыстырайық былай, иә? Иә, екі жақтан. Торт түрлеген кезде қандай ән айтамыз? Happy birthday to you. Ал енді әкенің жасын істейміз ба? Иә, yeah, оның жасы қанша? 33 деп. 33? Иә. Үш үш істейміз, 33 деген үш үш. Топперлар негізінде соңғы кезде бір 3-4 жылдай болған шығар осы біздің өмірімізге. Енгеніне осылай топперларды торттың үстіне қойып қойған өте әдемі болады. Және үрлейді. Иә, үрлейді. Бұрында топпердің орнына тек қана шамшырақтарды пайдаланған. Ал қазір осылай туған күн иесінің аттарын жазып қоятын топперларды қолданады. Ыстық желімен қазір істейміз, иә. Артқы жағынан түтікшілерді жабыстырамыз. Ал енді жылтырақтарды қазір біз жабыстырамыз. Әкел. Ой, мен жабыстырайын, әйтпесе желім ыстық болып тұр. Ыстық желіммен жұмыс істегенде абай болыңыздар. А менің ыстық желіммен қолданбаймын. Маманың көмегімен қолданасыз, иә? Құрметті көрермендер, біз осындай топперімізді аяқтадық. Егер сіздерге ұнаса, осындай топперді туған күн иесіне арнап,
жасауға болады. Сосын оны торттың үстіне қойып қоясыздар. Ал сіздер де үйде жасап көріңіздер. Қажетті заттар көп емес, өз қолыңызбен істеуге болады. Ал келесі кездескенше, сау болыңдар. Сау болыңдар.